Сәлем, достар, сіздерімен бірге кезекті сұрақ жауап айтыра және оның жүргізушісімен Дина Төлеубекова. Олай болса, біз бастаймыз. Бірінші Асланбек Асқар есімді аккаунт қолданушыдан келген сауал. Әскери кафедрада оқу үшін ұлттық бірыңғай тестілеу маңызды ма деп сұрапты. Сәлеметсіз бе. Әскери кафедраға қабылдау екінші курста жүзеге асырылады. Сол себепті ұлттық бірыңғай тестілеу ұпайы маңызды емес. Ол жерде сіздің оқу үлгеріңізді көрсететін GPI-ға мән беріледі. Әскери кафедраға қабылдау үшін GPI 4-5 балдан төмен болмауы керек. Келесі сауал Ишниязов Марат есімді аккаунт қолданушыдан келген сауал. Қайырлы күн, лауазымның қысқартылуына байланысты жұмыстан шығайын дегенмін. Қазір ЕЖВ, яғни бірыңғай тұрғын үй төлемі қалай төленеді? 2013-2018 жылдың аралығына ма, әлде жұмысқа орналасқан кезден бастап па деп сұрапты. Қайырлы күн, Марат, сұрағыңызға рахмет. Тұрғын үй қатынастары туралы заңының 101-2 бабы 5-ші тармағына сәйкес. Әскери қызметшілер әскери қызмет өткеру туралы келісімшарт мерзімінің қысқартылуына байланысты қызметтен кеткен жағдайда қарулы күштерге басқа да әскерлер мен әскери құралымдарға қызметке кірген күннен бастап 2018 жылғы 1-ші қаңтарға дейінгі уақытқа ғана тұрғын үй төлемдері төленеді. Келесі Нұржан есімді аккаунт қолданушысынан келген сауал. Сәлеметсіздер ме, әскерге күзде барсам, келгеннен кейін оқуға грантқа түсе аламын ба деп сұрапты. Сәлем, я бұл мүмкіндікті пайдалана аласың. Ол үшін әскери қызмет барысында жауынгерлік даярлықта, басқа да сабақтарды үздіктердің қатарында болуын керек. Сол кезде қорғаныс министрлігінің шарт жасаған 70-ден астам оқу орнының бірін таңдап, тегін негізде білім ала аласың. Құрметті көрермендер, бүгінге осы қызықтырған сауалдарыңызды қорғаныс министрлігінің әлеуметтік желілеріне жолдасаңыздар болады. Сұрақ сізден, жауап бізден.